Қайырлы күн, қадірменді көрермен. Бүгін ас адамның арқауы атты айдарымызға тағы да қош келдіңіздер дегім келеді. Бүгін қазақ халқымыздың баптап, өзінің ұрпағына сақтап келе жатқан сусындар жайлы сөз етпекпіз. Олай болса, атам қазақ төбесіне қойып мәпелейтін, баптайтын жылқы малының сүті, қымызы жайлы айтпақпыз. Қымыз, атам қазақ қымызды ерекше баптаған. Арнайы күбіге қойып, күбіні пісіп, әрдайым баппен қараған. Қымызды сапырған сайын, қымыздың өзінің ебі кіріп, дәмі кіреді. Жалпы қымызға тоқталатын болсақ, қымыз биенің сүті сиыр сүтіне қарағанда 10 есе пайдалы. Сондай-ақ қымыздың 40 түрлі ауруға емі бар. Ол біріншіден, егер сіз жөтеліп жүрсеңіз, көк жөтел қысса, жылқының сүті қымызды ішсеңіз болады. Иммунитетті көтереді, гемоглобинді көтереді. Сондай-ақ қан қысымының дұрыс жұмыс істеуіне өз пайдасы зор. Өмірге келген сәбидің анасына да қымызды берсе, бұл баланың дұрыс өсіп жетілуіне де өз пайдасы тиеді. Сондай-ақ қымыздың саумалын ішкен адам, ол буыны сырқыраған адамдарда ішуге болады. Бұл жүректің дұрыс істеуі, дұрыс ұйқының, жалпы айтқанда адам ағзасының дұрыс жұмыс істеуіне қымыздың пайдасы орасан зор. Қадірменді көрермен, адам ағзасына пайдалы өте керемет тағамдың бірі, сүттің бірі қымызды өмірімізде жиі пайдаланған абзал. Бұл біздің ұрпақтың, саналы ұрпағымыздың шымырлы, мықты болуына өз пайдасы зор. Сондай-ақ сәл сырқаттанып қалсаңыз, ет пісіріп сорпасына бұрышыңызды салып, құртың салып, шымырланып, тез сауып кетіңіз. Ас адамның арқауы деген, бай, қуатты болайық, дендеріңіз сау болсын. Ауырмайтын, деніміздің ауырмау жолдарын қарастырайық. Ағзамыз тек қана пайдалы тағамдарға толы болсын.